Саламатты Қазақстан консультативті диагностикалық медициналық пойызы Қаражалға барды. Теміржол көлігінің құрамы шағын станцияларға тоқтап, жақын елді мекендердегі халыққа да дәрігерлік көмек көрсетті. Аталмыш іс-шара сәуірдің 12-сінен мамырдың 21-іне дейін жалғасады. Пойызда 24 медицина маманы қызмет атқаруда. Глубоко вдохнули, не дышим. Саламатты Қазақстан пойызы Жаңарқа ауданы Қаражал қаласына мамырдың 3-ші күні келіп, дәрігерлер жергілікті халыққа таңертеңнен кешке дейін қызмет көрсетті. Тұрғындардың айтуынша, Қаражал қаласына қарасты елді мекендерде 12 мың, қаланың өзінде 10 мыңдай халық тұрады. Елді мекенде 100-ге тарта мүгедек бар. Олардың бәріне медициналық көмек қажет. Осынау халыққа кезекті қаншама сағат тостырып, бір күнде қарау мүмкін емес. Сондықтан келесі жолы халық көп тұратын елді мекендерге 2-3 күн тоқтап, емделушілер толығымен қамтыса дейді. Қаражал жәрем аймақ деген үлкен аймақ, ол енді шеткері шағын қала болғаннан кейін ол жерде кәсіби мықты дәрігерлер жоқтың қасы. Сондықтан мені келіп халықтың біраз батасын рахметін алып жатыр дәрігерлер. Бұл әрине бір күндік деп хабарланған, дегенмен кейінде ойланып жататын шығар, бұл бір күн бұл үлкен аймаққа бұл азығы жасайды. Төтенше жағдайлар комитетіне қарасты апаттар медицинасының теміржол госпитальдары мамандары пойызбен еліміздің станцияларын аралауда. Шара аясында 24 дәрігер барлық емделушілерді қарап, заманауи медициналық құралдар арқылы тексерістен өткізеді. Бұған дейін 27 мыңнан астам адам мамандарға қаралған. Дәрігерлердің пікірінше, емделушілердің арасында көбірек кездесетін туберкулез, қан қысымы, асқазан ішек, жүрек қан тамырлары, онкологиялық тағы да басқа да аурулар бар. Сондай-ақ пойызда жеңіл оталар жасалып, қауіпті созылмалы науқастарға жергілікті ауруханаларға жолдама берілді. Осы пойыздың ішінде бұдан басқа рентгенологиялық зерттеулер, ультрадыбыстық зерттеулер өтіп жатыр. Содан басқа стоматологиялық көмек өте қызмет көрсетілуде. Бұл пойыздың құрамында әлі бір ай ішінде ауыл азаматтары тексерістен өтеді. Саламатты Қазақстан пойызы ағымдағы жылы еліміздің барлық елді мекендерімен қатар облыстағы 13 бекетке тоқтап қызмет көрсетпек. Сонымен қатар пойызбен бірге әкелінген батут, үстелдегі футбол, теннис сияқты балаларға арналған түрлі ойын құралдарымен кішкентай тұрғындар тегін ойнады. Ішкі істер министрлігіне қарасты төтенше жағдайлар комитеті медициналық пойыздың қауіпсіздік шараларын да толық қарастырған. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.